Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінде талапкерлерге арналған дәстүрлі ашық есік күні ұйымдастырылды. Шара аясында филология факультеті болашақ студенттерге өз мүмкіндіктерін кеңінен таныстырып, мамандықтың мән-маңызын ашып көрсетті. Ашық есік күніне Шымкент қаласының түрлі мектептерінен келген жоғары сынып оқушылары қатысты. Олар университеттің оқу ғимараттарын аралап, филология факультетінің материалдық техникалық базасымен және профессор оқытушылар құрамымен жақынырақ танысты. Бүгінгі енді ашық есік күн біздің филология факультетінде болып жатыр. Біздің факультетте 19 білім беру бағдарламасы бар. Педагогикалық бағыт бойынша, гуманитарлық бағыт бойынша және ақпараттық бағыт бойынша, жалпы барлығы бакалавр бойынша 19 білім беру бағдарламасы бойынша түлектер қабылдаймыз. Әрине соңғы жылдары тілге деген қызығушылық, журналистикаға деген қызығушылық жылдан жылға артып келе жатыр. Тиісінше біздің контингентте осы жыл сайын қабылдайтын балалардың саны да артып келе жатыр. Мысалы, былтыр біз 600-ге жуық бала қабылдаған болсақ, биыл керісінше 23-ші жылы 500 адам қабылдаған болсақ, былтыр ол 600-дің үстінде шықты. Шара барысында факультет өкілдері оқу бағдарламалары, ғылыми зерттеу жұмыстары мен студенттік өмір жайында кең көлемде ақпарат берді. Қатысушылар филология саласының бағыттары, тіл үйрету әдістемелері мен әдеби шығармашылықты дамыту тетіктерімен танысты. Бүгін біздің ашық есік күнінде университетіміздің филология факультеті ашық есік күнін ұйымдастырылып отыр. Бұл ашық есік күнде филология факультетінің профессор оқытушылар құрамы өздерінің осы уақытқа дейінгі атқарылып жатқан іс-шаралар бойынша, осы университетіміздің материалдық техникалық базасы, оқу әдістемелік құралдарын бойынша барлық мағлұматтарды оқушыларға жан-жақты таныстырып көрсету мақсатында ұйымдастырылып отыр. Факультеттің белсенді студенттері келген қонақтармен ашық сұхбат құрып, университеттегі студенттік өмір, оқу барысы мен тәжірибе алмасу мүмкіндіктері туралы пікір бөлісті. Мұндай бейресми кездесулер талапкерлер үшін оқу орнының шынайы келбетін көруге, болашақ ортаға бейімделуге сеп болады. Аружан Самитин, Арслан Қарабай, 7-7 Ньюс.